Сөз депутат Қыдырәлі Дархан Қуандығына беріледі. Рахмет, құрметті Мәулен Сыдханұлы, біздің сауалымыз үкімет басшысына. Құрметті Олжас Абайұлы, өкінішке қарай жастар арасында агрессия, буллинг, вандализм, суицид, әлімжеттілік, ерте жүктілік сияқты жағастатар жайттар азаймай тұр. Бала құқықтары жөніндегі уәкіл Динара Закиеваның айтуынша, балалар арасында күн сайын 5 қылмыс жасалады екен. Бас прокурордың мәліметіне сүйенсек, биылғы 9 айдың көрсеткіші бойынша кәмелетке толмағандар арасында қылмыс 4.1%-ға көбейген. Соның ішінде Ұлытауда 77.8, Астанада 54.3, Павлодарда 50, Атырауда 38.9, Солтүстік Қазақстанда 16.7, Алматыда 14.6, Маңғыстауда 14.3, Шымкентте 13.6%-ға арта түскен. Қорқыныштысы кәмелетке толмағандар мектеп оқушылары арасында жасалған қылмыс саны 93.8%-ға көбейген. Бұлардың арасында ұрлық 512, тонау 121, бұзақылық 94, алаяқтық 66, денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру 60. Жалғастыра беруге болады. Ел тұрғындарының 1/3-ін, электораттың жартысына жуығын жастар құрайтын ескерсек, бұл өте алаңдарлық жағдай. Мәселен, 23 жылы 30 қазанда Келес ауданында жаппай төбелес салдарын 9 сынып оқушысы қайтыс болды. Ақтөбеде топ бала 16 жасар оқушыны тепкілеп өлтірді. Алматыда еріккендер ересек адамды ұрып кетті. Зайсанда қыздар аяусыз төбелесіп жүрсе, Қызылордада зорланған қыздың тағдыры баршаны алаңдатты. Кеше ғана Ақтауда желіккен топтың төбелесі желіде тарады. Ал Талғардағы жан түршігерлік оқиғада елеріп алғандар бір шөлмек сыраға бола оны 16 жасар Шерзатты өлтіріп кетті. Адам өмірі осыншама құнсыз болғаны ма? Осындай озбырлық, қатыгездік, агрессия қайдан шығады? Мұндайда жазаны бір адамның мойнына ілмей, оқиғаға қатысы бар қаныпезердің бәрі жазалануы тиіс деп ойлаймыз. Әрине, жастар арасындағы проблемалар бізде ғана емес, жалпы әлем жұртшылығын алаңдаушылығын туғызып отыр. Сондықтан дамыған елдерде жастар, жаңа ұрпақ туралы ауқымды зерттеулер жүргізіледі. Елімізде бұл тақырып ғалымдар назарынан тыс қалуда. Масс-медиадағы басым, күш культі, танымал сериалдар мен басқа да формалар арқылы агрессияның насихатталуы қатыгездікті өршіте түсетін аян. Әлеуметтік желілер арқылы кең тараған ойындар жастардың танымы мен талғамын ғана емес, таңдауы мен тағдырын да қалыптастырады. Сонымен қатар ата-ананың мейірін сезінбеу, отбасыдағы түрлі кикілжің мен травма, білім ошақтары мен тәрбие орындарында жастарға социализация моделін ұсына алмау сияқты себептерді де жоққа шығара алмаймыз. Тәлімгердің айлығы төмен, сынып жетекшілігіне төленетін ақы аз, сондықтан тәрбиесіне жіті көңіл бөліне бермейді. Орташа 10 мектепке бір инспектордан келеді екен. Жалпы жастар мәселесі түрлі министрліктердің құзыретіне бөлініп кеткен. Салаға жауапты жастар комитетінің өңірлерде тікелей құрылымдары жоқ. 5 облыстағына арнайы жастар саясаты басқармасы бар. Қалған облыстарды қысқарған. Мәселен, 2 миллион халқының 40%-ін жастар құрайтын Түркістан облысында 600 мыңнан астам жас пен 3 қызметкер ғана айналысады. Жалақысы небәрі 70 мың болғандықтан жастар ресурстық орталықтарында білікті кадрлар тұрақтамайды. Көптеген өңірде жеке ғимараты жоқ. Бұл орталықтарда 318 вакантық орын бос тұр екен. Жастарды біріктіретін республикалық деңгейдегі ұйымдар да жоқтың қасы. Біздің қандай ел боларымыз өскелең ұрпаққа байланысты. Сондықтан жастарымыз отаншыл, білімпаз, еңбекқор, үнемшіл, әділ әрі жанашыр болуы қажет деген мемлекет басшысы жастар мәселесіне ұдайы назар аударып келеді. Тиісті тапсырмалар беріп, сәйкесінше заңдар мен бағдарламалар қабылдануда. Атқарылып жатқан істер де аз емес, десек те бұл ұлт болып ойланатын, қоғам болып қолға алатын өзекті тақырып. Ешқайсымыз жауапкершіліктен тыс емеспіз. Болашағымызды айқындайтын мәселеге қалдық принциппен қарауға болмайды. Кешенді жүйелі жұмыс керек. Ойымызды сабақтай келе төмендегідей ұсыныстар береміз. 1. Тәрбие жұмысын жандандыру, мектеп инспекторларын көбейту, жас ұлан сияқты ұйымдардың жұмысын трансформациялау. 2. Балалар мен жастар контентіне баса назар аудару. 3. Жастар ресурстық орталықтарының қаржылық жағдайын жақсарту, аймақтарда комьюнити орталықтарын ашу. 4. Жастар саясаты бойынша басқармаларды барлық өңірлерде қайта құру. 5. Орталық және аймақтық атқарушы органдардың жұмысын жүйелеу үшін жастар іс жөніндегі комитеттің құзыретін күшейту. Отбасы, демография және жастар ісімен арнайы агенттік айналысатын Германия, Финляндия, Малайзия сияқты көптеген елдердің тәжірибесін де ескеру қажет. Құрметті Олжас Абайұлы, заңға сәйкес жоғарыда көтерілген мәселелер бойынша толық жазбаша жауап беруіңізді сұраймыз. Құрметпен Қыдырәлі Ершов, Жексенбай, Нұғманов, Сарыбай, Сатыбалдиев, Шиповских. Рахмет.